құрметті қазақ елім. Мен қайықпен теңізде шығып жүрмін ғой, балық аулауға. Енді мынандай зат алдым, жидкая латка деген. Өте қатты зат дейді ғой бәрі. Мен интернеттен қарадым. Қайық кілелеуге жидкий ПВХ, жидкая латка деген. Мынандайды қайығыңызды салып алсаңыз, несі жоқ мынау деген ноу-хау ғой. Енді жаңадан шығып жатқан 5000 тесік істеп мынандай мен кілелегенін көрдім. Шын ба өтірік па әлі білмеймін, ашқан жоқпын. 2500 теңгеге алдым мынаны. Бірақ та 3500-ға сатып жатыр. Дым керек емес. Ашасыңыз. Мен именно зеленыйды алдым. Әртүрлі не болады, цветтер. Ашқан жоқпын әлі. Өзімен бірге алып жүремін ғой қайыққа. Қараңыз, құрметті қазақ елім. Ана не алғанша ПВХ, анандай не сатады ғой. Момент келелер, оның бәрі мусор болмайды оған. Тек мынау болатын. Мынау болатын сияқты. Мен бәрінен бұлай қарадым, жақсы болады дейді. Осыны салып алың, қайықтарыңызға нормально болады. Сау болыңыз, құрметті қазақ елім, қолданыңыз.